Елімізде атом электр станциясының құрылысына қатысы жүргізілген зерттеулер нәтижесі МАГАТЕ сарапшыларына табысталды. Нысан Алматы облысындағы үлкен хаула маңында бой көтеруі мүмкін. Отандық және халықаралық тәуелсіз сарапшылардың бұған дейін жүргізген кешенді сараптаманың нәтижесінде АЕС құрылысы үшін аталған аумақ қолайлы деген алдын ала ұйғарым жасалған. Бірақ зерттеу жұмыстары бірнеше кезеңнен тұрады. Мамандары елді мекен аумағында әлі де сейсмикалық, геофизикалық, геологиялық және өзге де инженер көрсеткіштер жан-жақты зерделенеді деп отыр. Агенттік зерттеу жұмыстарымен танысқаннан кейін қорытындысын жеткізеді. Қазіргі уақытта аталған мәселе жөнінде халықаралық атом агенттігі мен энергетика министрлігі арасында тұрақты жұмыс жүргізіліп жатыр. The agency is going to review that process. Біз процесті толық бақылайтын боламыз. Қалай ұйымдастырылды, қандай мәліметтер жиналды, қауіпсіздіктің барлық талабы ескерілді ме, және төтенше жағдай болған кездегі тәуекелдер сараптамасы әзірленді ме. Сонымен қатар бір қатар құжатты мұқият зерттеп, сарапшылармен талқылаулар өткіземіз. Кезекті миссия осы, біз талқылаған, таңдаған жерге байланысты келіп отыр. Өткені қалай таңдады, неге Балқаш көлінің жанына, неге үлкен Алматы облысының жерді бірінші атом станцияға таңдады деген сұрақтар қойылып жатыр. Соны қалай таңдаған құжаттардың бәрін көтеріліп, тиісті бүкіл экологиялық тұрғыдан, геологиялық мәселелерді, әлеуметтік тұрғыдан бәрін өздерінің сараптамасын беретін болады. Яғни сараптама біткеннен кейін өзінің есебін береді.